Әлімжеттік әскерде ғана емес, оқуда да бар. Мұны жасырып жабудың керек жоқ, ақша бопсалау ауыр қылмыс. Бұл туралы Шымкент қаласы ішкі істер департаментінің полицейлер жоғары оқу орнының студенттеріне айтты. Орта Азия инновациялық университетінің құқық мамандығы ұйымдастырған кездесу кешін біздің арнаның түсірілім тобы да қатысып айтқан болатын. Студенттерге оқылатын бұл жолғы лекция әдеттегіден өзгерек. Университеттің мәжіліс залына жаңа өмірге енді ғана қадам басқан бірінші курс студенттері жиналған. Оларға ең әуелі полиция немесе ұстаз ретінде емес, аға сырлас тәрізді ақылын айтты спикерлер. Әрмен қарай әңгімені жалға бойларын жол сөзбен астарлап жеткізіп отырды. Электронды сигареттер бар, білесіздер, иә? Сонда электронды сигареттер немесе снюс дейді, насвайлар дейді, сондай нәрселермен қолдануға барлықтарына тыйым салынған. 18-ге толмай ондай нәрсе қолданылады, әкімшілік шара қолданылатын болады. Ата-аналарыңызға. Ата-аналарын шақыртып, сол бойынша қызмет атқарамыз. Көбісі жаман жолға түсіп кетіп жатқан әрекеттерді анықтап отыр. Өздеріңіз мына интернет ашып қарап көрсеңіздер, көрсетіліп жатыр 10 жылдан 15 жылға дейін жаңағыда. МЕФ дейді ғой, білесіздер ғой, МЕФ синтетика, химия мәселесі бойынша, сол нәрселерге балдарды алдап, сол работа стор деген шығады жаңағы. Жазылып тұрады, сол жерде телеграм канал бойынша тіркеліп, сол жақтан жұмыс атқарамыз деп. Ондай ойға бармаңыздар еш уақытта. Ауыл аймақтардан, алыс жақын облыстардан қалаға келген студенттер көбіне жол жүру ережелерін бұзады екен. Таяқ тастам жер, жаяу баруға ерініп, рұқсат етілмеген орыннан жолды кесіп өтеді. Одан қала берді құлақ қапты тығып алып, түк естімей өз өмірін қатерге тігеді. Орта Азия инновациялық университет ұстаздары осы проблеманы да көтерді. Баланың басты міндеті білім алу екенін түсіндірді. Сіздерді мысалы қазір ата-аналарыңыз осы қалаға білім ал деп сіздерге үлкен бір міндет жүктеп жіберді. Сіздерге үлкен сенім артып жіберді. Сіз осыдар ма? Ескерте кету керек, буллинг, яғни әлімжеттік бала өмірінің сапасын ғана құртып қоймай, ғұмырын қиюы да мүмкін. Сондықтан да ерте сізден бәзбіреулер бопсалап, қорқытып ақша немесе өзге де заттар талап ететін болса, дереу университет инспекторына айтыңыз немесе 102 нөмірін теріп хабарласыңыз. Лаура Сарман, Үркен Жалбиев, Бауыржан Рүстембек, жаңалықтар.